Орал қаласында 24 мен 26 күндері аралығында әскери қызметкерлеріміздің кәсіби даярлығы мен дайындығын пысықтау және жаңа технологиялармен таныстыру мақсатында кең көлемде оқу жиыны өтті. Жиынға көрші облыстарымыздан да әскери шенділер қатысып тәжірибелерімен бөлісті. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қарулы күштеріміздің алдына қойып отырған басты талаптарының бірі әскери кәсіпқой шеберліктерін шыңдау, жан-жақты дамыту, олардың мәртебесін көтеру, мемлекет алдындағы жауапкершілігін арттыру. Осы мақсатта жиынға Ақтау, Атырау, Орал және Ақтөбе гарнизондарынан офицерлер келіп қатысты. Кәсіпқой әскери қызметшілерді даярлау мақсатында өткізіліп жатырған іс-шараға әскери қызметшілерге арнап әдістемелік сабақтар, сондай-ақ әлеуметтік құқықтық және штабтық даярлықтар, семинарлар, дәрістер, нұсқаулық әдістемелік көрсеткіштері және оқу-жаттығу сабақтары өтеді. Батыс өңірлік қолбасшылығына қарасты Ақтөбе, Ақтау, Жаңаөзен, Атырау қалаларында орналасқан Ұлттық ұланның әскери бөлімдерінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар жөніндегі бөлімше бастықтары, сонымен қатар батальон командирінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар жөніндегі орынбасарларының практикалық дайындығы өтіп жатыр осы Орал қаласында. Осы практикалық дайындықтың мақсаты кәсіби дайындықты шыңдау, бір-бірімізбен тәжірибе алмасу. Осыған орай Қазақстан Республикасының Ұлттық Ұлан әскерінің батыс өңірлік қолбасшылығында 3 күндік оқу-әдістемелік жиын өтеді. Жиынға білікті әскери қызметшілер дәріс беріп, тәжірибелерімен бөліседі. В нашем региональном командовании батыс. Біздің батыс өңірлік қолбасшылығында жыл сайын дәстүрлі әдістемелік оқу-жаттығу жиыны офицерлер мен келісім шарт негізіндегі әскери қызметшілер арасында өткізіліп тұрады. Осы жылы сәл өзгешеліктер бар. Мысалы, Казиту университетімен бірлесіп, аталған оқу орнының оқушыларымен өткізіп жатырмыз. Сардарларымыз бен сарбаздарымыздың әлеуетін көтеретін осындай іс-шараларымыз мол болуы қазіргі таңда аумалы төкпелі заманда осындай әскери жиындар көп болғаны керек-ақ. Мерген Тұрланып, Азат Сәрсекеев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.